Осы видеода сіздермен алтынның құлау себептерін тағы да бір көрсететін боламыз. Өйткені соңғы уақытта осы бір айдың көлемінде бізде алтын бірнеше шамаға құлады. Сондықтан көп адамдар бұл туралы ойлануы мүмкін. Алтын неге құлап жатыр? Оның себептері қандай? Бұл активті ары қарай ұстаған дұрыс па, әлде қазір сатқан дұрыс па деген сұрақтар туындауы мүмкін. Сондықтан бүгін біз сіздермен осы бойынша әрине анализ жасау арқылы бұған тоқталатын боламыз. Алтынның құлау себептеріне және оның фундаменталды жағына көбірек назар аударатын боламыз. Жалпы бұл туралы мен өзімнің алтынға әсер ететін факторлар бойынша осының алдында видео түсірген болатынмын. Оны көрген адамдар бұл видеоны жақсы түсінеді деген ойдамын. Егер оны көрмеген болсаңыздар да, бұл видео сіздерге осы видеода барынша ашып түсіндіруге тырысамын. Енді қараңыздар. Жалпы алтынға әсер ететін негізгі факторлар бар, себептер бар. Оның біріншісі әрине базалық мөлшерлеме. Ол Америкадағы осы базалық мөлшерлемеге байланысты. Екінші нәрсе, бізде білу керек нәрсе. Осы доллардың индексінің күшеюі немесе әлсіреуі. Яғни доллар қаншалықты күшейеді немесе төмен әлсірейтін болса, сол да бізге алтынға әсер ететін факторлардың біреуі болып келеді. Енді үшінші нәрсе геосаяси қақтығыстар, төртіншісі инфляция. Барлығы бір-бірінен шығады, бірақ өздеріңіз көріп отырғандарыңыздай бірінші себепке мен базалық мөлшерлемені қойдым. Неге екенін қазір осы видеода түсіндіретін боламын, өйткені осы базалық мөлшерлемеге байланысты қалған жағдайлар ашылатын болады, қалған себептер. Енді біртіндеп осыларға тоқталып өтейік, соған байланысты сіздер жақсылап түсінетін боласыздар менің ойымды. Бірінші нәрсе, осы базалық мөлшерлемені қарап өтейік. Қазіргі уақытта ол 3,75-ті көрсетіп тұр. Соңғы жылдарын қараңыздар, 2024-тен бастап біртіндеп базалық мөлшерлеме құлаған. Осы 2026 жылға дейін құлады. Сол аралықта өздеріңіз білесіздер, алтынның жоғарылауын көрдік. Өйткені нарықта ең басты нәрсе осы базалық мөлшерлеме төмендейді деген жаңалық шығатын болса, ол басқа нарықтарға автомат әсер етеді. Соның ішінде алтынға өте қатты әсер ететін факторлардың бірі. Енді 3,75 қазіргі уақытта ұстап тұр. Оны ары қарай төмендетуді ұсынған, өздеріңіз білесіздер, Дональд Трамп ұсынды, бірақ оны қабылдамады. Осы 3,8 ретінде қалдырды. Соны қабылданғаннан кейін бізде қазіргі уақытта уже алтынның құлдырауын көрдік төмен қарай. Енді не себепті екенін қазір алдағы уақытта айтатын боламын. Бірінші басқа да графиктерге назар аударып өтейік. Енді қараңыздар, қаншалықты арасында корреляция бар екенін сіздерге көрсетемін. Бірінші нәрсе, егер 3,8 базалық ставканы ұстайтын болатын болса, онда сіздер білесіздер, ол доллардың құлдырауына немесе күшеюіне әсер етеді. Енді қараңыздар келесі нәрсеге. Алдыңғы уақытта бізде доллар құлдырап келе жатты, өздеріңіз білесіздер. Одан кейін осы февраль айынан бастап біртіндеп қайтып доллар күшейе бастады. Неге күшейе бастады? Осы базалық ставканы бір орында тоқтатамыз деген сондай жаңалық тоқтатамыз деген. Содан кейін оны доллардың ары қарай нығаюын көрдік. Қазіргі уақытта 99-да 549 болып тұр. Енді өздеріңіз білесіздер, барлығы бір-бірімен байланысты. Егер доллардың индексі бізде нығаятын болса, онда золото не істейді? Төмен қарай кетеді. Оның алдында төмендеуді көріп тұрсыздар. Төмендеу кезінде бізде золото өскен, ал енді доллардың нығаю кезінде золото төмен қарай кетеді. Қараңыздар енді. Золотаның графигіне қарайтын болсаңыздар, оның алдында өсті. Сіздерде именно март айынан бастап төмен қарай құлады. Өйткені март айында осы 3,8 базалық ставканы қалдырамыз деген бізде қаулы шықты. Содан бастап бізде золотаның құлдырауын көріп келе жатыр. Бұл бірінші нәрсе. Яғни золотаға әсер ететін бірінші факторды өздеріңіз көріп тұрсыздар. Ол бізде базалық мөлшерлеме. Базалық мөлшерлеменің қаншалықты жоғары болатын болса, соншалықты бізде доллар нығая береді. Сол нәрсені түсіну керек. Қаншалықты базалық мөлшерлеме жоғары болатын болса, соншалықты доллар нығаяды, ал золото соншалықты әлсірейді. Бұл екеуінің арасында корреляция өте жоғары. Осы доллар мен золото арасында. Оның барлығы осы базалық мөлшерлемеден шығады.
Енді бізде қазір көріп тұрсыздар, базалық мөлшерлеме доллардың күшеюімен немесе әлсіреуін сіздерге көрсетіп тұрмын. Енді неге геосаяси қақтығыстар кезінде неге золото көтерілмей жатыр деген сұрақ туындауы мүмкін. Енді соған тоқталып кетейік. Бірінші, тағы бір фактор айтып өтейін. Оған қазір келетін боламыз, геосаяси қақтығыстарға. Енді инфляция дегенге келейік. Жалпы инфляция деген нәрсе, білесіздер, бұл туралы да мен көп айтамын өзімнің видеоларымда. Бірақ инфляцияның өзі реалды инфляция болып бөлінеді. Реалды инфляция деген не ол енді? Сіздерде номинал инфляция болады, реалды инфляция болады. Қазіргі уақытта бізде номинал инфляция, қазір көрсетейін сіздерге, 2,4 болып тұр. Яғни инфляция қатты көтерілмей жатыр. Оны индекс инфляция көріп тұрсыздар, США-дағы 2,4% екенін көрсетіп тұр. Неге екенін тағы да біз қараңыздар. Реалды инфляцияны шығару үшін мен алдыңғы бір видеомда көрсеткем, 3,8 екенін көріп тұрсыздар мына жерде. Осы 3,8-ден 2,4 алып тастайсыздар, сол кезде сіздерде 1,4 болады. 1,4 деген ол плюс жағдайы. Егер мысалы инфляцияның мөлшері осы процентный ставкадан жоғары болатын болса, мысалы инфляция 4 болатын болса, онда алтынға деген сұраныс автомат өсетін еді. Бірақ қазіргі таңда бізде инфляциядан осы реалды базалық ставканың мөлшері жоғары болып тұрғаннан кейін қазіргі уақыт біз оны ұстап тұрмыз. Яғни түсініп тұрсыздар ғой, реалды инфляция дегеніміз осы базалық мөлшерлемеден инфляция мөлшерін алып тастайсыздар. Сол кезде сіздерде реалды инфляция шығады. Сол плюс болатын болса, алтынға сұраныс азаяды, минус болатын болса, онда алтынға сұраныс минус болатын болса, алтынға сұраныс күшейеді, плюс болатын болса, алтынға сұраныс азаяды. Осы нәрсені біліп алайық осы жерден. Енді қараңыздар, ең бастапқы жағдайға келейік, геосаяси қақтығыстар. Енді бұл нәрсені айтқан кезде, бұл да бізде базалық мөлшерлеме тікелей байланысты. Енді осы жағдайға келейік. Енді оны айтпас бұрын мына нәрсеге назар аударайық. Мынау бізде қазіргі ақштың қарызы. 1 жыл бұрын ақштың қарызы 33-34 триллион болған. Қазіргі таңда өзі 39 триллион болды. Яғни 5 триллионнан аса суммаға 1 жылдың ішінде көтеріліп кеткен. Бұл деген өте үлкен шығын. Енді түсініп тұрсыздар ғой, бұл шығынның барлығын қарыздарын жабу керек. Мысалы, бұл шығын қалай пайда болады? Сол нәрсеге тоқталайықшы. Бұл шығын ол облигациялардың шығаруынан пайда болады. Не үшін? Жоғарғы қазіргі кезде осы 3,8 деген базалық ставканы қалдырды. Өйткені қаншалықты ол жоғары болатын болса, базалық ставка соншалықты бізде жоғары облигациялар шығара алады. Ал облигацияларды шығарғаннан кейін ол облигацияларды кімдер сатып алады енді? Оны өзге мемлекеттер сатып алады, немесе осы ақштың ішіндегі үлкен компаниялар, инвестиционный фондтар, тағы да әртүрлі фондтар, осылардың барлығы осы облигацияны шығарған облигацияны сатып алады. Не үшін облигация бізге алтынға қарағанда тиімді? Өйткені облигация деген өздеріңіз білесіздер, купон төлейді, және оның мөлшері осы инфляциядан жоғары болатын болса, оған қызығушылық артады. Қазіргі уақытта оның инфляциядан жоғары екенін көріп тұрмыз. Яғни Американың халқы осы инвест фондтардың барлығында осы облигацияға деген қызығушылық бар. Яғни осы шығарылған облигациялардың барлығын, яғни мемлекет шығарып жатыр, оның Американың мемлекеті бюджеті шығарады осыны, яғни Министерство финансов дейді, солар шығарады. Соның шығарған облигацияларын өзге фондтар сатып алады. Сол арқылы мына 33-тен 39-ға қарай көтерілді. Осы жердің маңызды фактор бұл өткені. Бірақ бұндай өте үлкен өсім ол уақыт аралығында көрінбегенмен, ұзақ уақыт аралығында бұл нәрсе көрінеді. Неге бұндай көлемде облигация шығарып жатыр деген сұрақ туындаса, өйткені қазіргі уақытта Американың шығыны өте көбейіп жатыр. Оның біріне әсер ететін факторлардың бірі қазіргі болып жатқан Иран мен ақш арасындағы қақтығыстың әсерінен өте үлкен шығынға кетіп жатыр. Ол шығындарды біз көз алдымызда қазіргі осы қарыздардың көбеюінен ақ көре аламыз. Сондықтан енді прогнозға келейік. Жалпы менің жеке ойым енді бұл прогноз деген, бұны екі түрлі прогноз құруға болады. Бірінші, қысқа уақыт аралығында біз қазіргі көріністі көруіміз мүмкін. Яғни алтын ары қарай төмендеуі де мүмкін. Өйткені
өздеріңіз көріп отырсыздар, базалық мөлшерлемені 3/8-де қалдыратын болатын болса, онда облигациялар тиімді болады фондтарға, үлкен фондтарға. Ал егер оны ары қарай төмендететін болса, онда әрине біз алтынның жоғарылауын көреміз. Ол нәрсе түсінікті. Сондықтан қысқа уақыт аралығында алтын қатты өсім көрсетпейді, өйткені барлығы базалық мөлшерлемеге байланысты. Ал ұзақ уақыт аралығында ол базалық мөлшерлемені міндетті түрде төмендетеді. Өйткені мынандай үлкен қарыздың процентін төлеу деген өте маңызды. Оның процентін төлеу үшін тек қана осы базалық мөлшерлемені төмендетіп барып ақша басып шығару керек американ халқы үшін. Оны алдағы уақытта жасайды. Мүмкін оған жарты жыл уақыт керек, мүмкін оған 1 жыл уақыт керек, бірақ ол нәрсені біз көретін боламыз. Сол кезде бізде инфляцияның көтеруі болады. Ол міндетті түрде. Және де инфляция көтеріледі бір жағынан, осы яғни құнсызданған ақша пайда болады қолдарында. Сол құнсызданған ақша арқылы осы қарыздың процентін Америка төлеп отыру қажет. Сол кезде алтынға деген сұраныс азаяды, өйткені бізде облигациялардың проценті төмендеп кетеді. Облигацияның проценті төмендегеннен кейін оны үлкен инвест фондтарға оған деген қызығушылық азаяды. Енді ақшаны басқа бағыттарға жұмсау керек болады. Сол бағыттардың бірі әрине өте тиімді бағыттардың бірі ол бізде алтын болып келеді. Жалпы менің қазіргі уақытта ойым осындай, қысқа уақыт аралығында үлкен өсім көреміз деп ойламаймын. Ал базалық мөлшерлемені төмендеткеннен кейін автоматты түрде бізде алтынға деген қызығушылық қайта оянады. Енді қазіргі өзде мына графикке назар аударсаңыздар, қазіргі кездің өзінде доллардың жылдық ішкі өнімге қатынасы уже 137%-ке өскен. Түсінесіздер ғой, 137%-ке өскен. Егер ол 150%-ке жететін болса, әрине үлкен қысымға түседі. Ол кезде әрине автоматты түрде базалық мөлшерлемені төмендетіп барып, ақша басып шығаруға тура келетін жағдайға түсеміз. Және келетін боламыз соған.